Ассалаумағалейкум, сіздермен ауылдағы гараж. Соңғы видеолар өте қысқа-қысқа болып кетті. Себебі соңғы жұмыстар аз уақытта көп жұмыс қабаттасып кетті бір-бірінің үстіне. Сол себепті видео түсіруге ұмытып кетіп жүремін кейде. Кейде уақыт болмайды, өйткені видео түсірудің өзі үлкен бір жұмыс. Жалпы бұл Кияның алдыңғы ешқандай видеолары жоқ, тек суреттер ғана қазір шығады. Жалпы көрініс осындай. Толықтай боялды проемдарымен бірге. Проемдармен толықтай боялды. Мына жақта коробка гравитек шашылды. Мына жерден жабылып тұрып үстінен краска шашылды. Келесі видеолар бұйырса бір ретке қойылып уақытылы шығып отырады деп ойлаймын. Сіздерге де қандай видео қызығырақ болатынын комментарийға қалдырып кетіңіздер. Осымен бүгінгі видеоны да қысқаша етіп тоқтатамыз. Видео ұнаса лайк басып, достарыңызбен бөлісіп, каналға қолдау көрсетіп отырыңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.